70 жылдан соң табылған жауынгерлер Жезқазған мен Сәтбаев қалаларында және Қарсақпай ауылында тұратын 20 шақты отбасына сонау 1941 жылы соғысқа аттанып, елге оралмаған батыр аталарын тапты деп хабарлайды Алаш Айнасы газеті. Майдан даласында ерлікпен қаза болған қазақ жауынгерлері Ресейдің Новгород облысындағы бауырластар зиратында жерленген екен. Ұрпақтары марқұм аталарының рухына құран бағыштап, туған жердің топырағын апарды. Әрі басына ескерткіш белгі қойды. Жезқазғандық Күләш Бисекеева әкесі соғысқа кеткенде небәрі 2 айлық бала екен. Қолына қару алып, елін қорғауға аттанған Өмірбек Оспанов 1941 жылы майдан даласында ерлікпен қаза тапқан. Алайда отбасы ол туралы хабарсыз еді. Содан бері сан жылдар бойы әкелерін іздеп келген. Тек 70 жылдан соң ғана ұрпақтары батыр аталарының жерленген жерін тапты. Тарихи деректерге сүйенсек, 1941-1942 жылдары Демьянск түбіндегі кескілескен ұрыста кеңес әскерінің 280 мың жауынгері көз жұмған. Олардың қатарында Күләш Бисекееваның әкесі де бар болатын. Айқын газеті Сауд Арабиясының Мадина шаһарының әмірі Фейсал Салман Әл Саудтың қолдауымен халықаралық көрме туралы мақала жариялады. Қазақ жастары тіккен үйге Мадина қаласының әмірі Фейсал бин Салманның өзі бас сұғып, қазақ үйінің құрылысына таңданысын білдірді. Қазы қартадан ауыз тиіп, қымыз ішкен қала әмірі қазақы шапанға да қатты қызығушылық танытқан. Көрме аясында алыстан көз тартқан қазақ үйіне Мадина қаласындағы Ислам университетінің ректоры Ибрахим Ал Убайт және Таиби университетінің ректоры доктор Аднон Әл Мазру, Сауд Арабия ғұламалар кеңесінің мүшесі және басқа да мемлекеттердің елшілерімен көптеген қауымдар бас соғып, қазақстандық жастардың дайындығын жоғары бағалап жатты. Қазақ үні басылымында жарияланған ақпаратқа сүйенсек, Қазақ хандығының 550 жылдығына орай елімізде 550 шақырым аламан бәйге ұйымдастырылмақ. Кешегі қазыналы қарияларымыздан қалған бай мұраны сақтап қалу, насихаттау басты жоспарларының бірі екенін айтқан Бекболат Тілеухан, Қазақ хандығының 550 жылдығына орай елімізде 550 шақырымдық аламан бәйге ұйымдастырылатынын айтты. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының ұлттық спорт түрлері қауымдастығының басшысы биылғы айтулы даталарда Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойы мен Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығы, Қазақстан конституциясының 20 жылдық мерейтойы және Астана көлінде ұлттық спорт түрлерінен жарыстар ұйымдастыру керектігін тілге тиек етті. Қауымдастық басшысының айтуынша, спорт ұйымы атадан балаға мирас болған ұлттық спорт түрлерінің дамуын көздейді. Яғни ғасырлар қойнауынан тамыр тартқан, ұлттық ойындарымыздың шығу тарихын жазып қалдырған этнограф, деректанушы, тарихшы ғалымдардың еңбектерін насихаттап, көпшілік халыққа жеткізу басты мұрат. Осы салада Қазақтың көрнекті ғалымы, археология және этнография ғылымдарының негізін қалаушы Әркей Марғұланның саят құстары атты құсбегілерге арналған еңбегі және этнограф зерттеуші Бекен Қайыртайұлының Қазақтың атбегілік өнері атты еңбегі жарыққа шығарылып, спорт мектептері мен клубтарына таратылды. Өзбек этномәдени орталығының төрағасы Шерзот Пулатов, президент және халық газеті арқылы еліміздегі ұлтаралық қатынасқа байланысты өз ойын білдірді. Қазақ халқы мен өзбек халқы ежелден бір-біріне ағайын саналатын туыстас халықтар. Қазақта өзбек өз ағам деген сөз бар. Шамасы бұл өзбек халқының санының көптігіне байланысты айтылса керек. Болмаса бүкіл түркі халықтарының түп тамыра саналатын қазақ халқы біз үшін қашанда бағыт-бағдарымызды айқындап отыратын бағдаршам секілді. Бізді таңғалдырып, тамсантатыны қазақ халқының бір қолдың бес саусағындай бірлігі мен ынтымағы. Алыстан ойлап, кеңінен пішіп отыратын дархандығы. Шынында қазақ жері жүздеген ұлыстар мен ұлттардың атамекенін айналып отыр. Қазақта жер жады болып қалды деген сөз бар. Қашанда ауыл аралас, қойы қоралас жатқан халықтар болғандықтан, біздер ұлтымызды өзбек деп айтқанымызбен өзімізді қазақ санаймыз. Қазақ тілін ана тілімізден артық білмесек, кем білмейміз. Қазақ халқын өр халық ретінде ерекше құрметтеймін. Мұнда біздің ұлттық ерекшеліктерімізге, аздаған болса өзгешеліктерге, әдет-ғұрыптарымызды сақтауға барынша жағдай жасалған, дейді мақала авторы.